Бүгін бокстан Италияда аяқталатын Париж Олимпиадасының әлемдік алғашқы іріктеу турнирінде ұлттық құрама сапынан әйелдер боксында бес аруымыздың үшеуі шешуші жекпе-жектерге дейін жетпей қалды. 60 келі салмақта бақсынаған Рима Волосенко үш кездесу өткізіп, үшіншісінде төрешілердің бүйрегі қарсыласына ұрып, жеңісті словакиялыққа алып берді. Әйтпесе Риманың шаршылаңда айқын басымдылығы байқалып тұрған. Ол тіпті жолдама үшін барын салып, сынған саусақпен жұдырық тасып шығып еді. Бапкерім әрдайым сенің қолыңды көтермесе сен жеңілдің деп айтады. Бірақ барлық раундта сауатты жұдырықтасып шықтым. Ішімнен өзімнің жеңіске жеткенімді сезіп тұрдым. Бірақ төрешілердің шешімі менің жағымда болмады. Амал не? Бірінші айналымнан сүрінген тәжірибелі боксшыларымыздың бірі 54 келіде бақсынаған Жайна Шекербекова. Алғашқысында нигериялық қарсыласына есе жіберсе, сол секілді бірінші кездесуінде қарсыласынан басым түскен 66 келі салмақта өнер көрсеткен Наталья Богданова артынша поляк қызынан ұтылып жарыстан шығып қалды. Бірінші раунда кішкене өзі стилін десе сонда бестенер болып қалған, екінші раунда кішкене төбелесіп кеттім десем болады. Енді онда ол да менің қателігім, аяқта жүріп алдап жүріп түсе көрі кішкене төбелесіп кеттім. Бірақ мынау рингтегі рефери мынау счетті дұрыс ашпады деп ойлаймын, өйткені соққы алмасу болып жатқан кезде екеуміз де бірдей болып жатқан кезде ол маған ашып жіберді. Оның да әсері болып отыр енді әрине. Ерлер арасында 63 келі салмақта сынға түскен Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы бірінші айналымда қарсыласын ұтқанымен артынша болгариялыққа есе жіберіп жолдамадан үмітін үзді. Өйткені таза өтіп жатыр бұл жарыс. Ешқандай бұрма алғашшылық ештеңе болып жатқан жоқ. Өзіміз көзбен көріп, міне Құдайға шүкір барлығы еңбек еткендер алып жатыр. Боксшыларымызды қолдау үшін Италияға Қазақстан Республикасы ұлттық олимпиада комитетінің президенті Геннадий Головкин келген болатын. Енді Италия шаршылаңынан жолдама ала алмаған боксшылар мамыр айының соңында өтетін Таиландтағы ақырғы лицензиялық турнирде бақ сынайтын болады. Түркия төріндегі сурдо олимпиада ойындары аяқталуға жақын. Демалыс күндері жерлестеріміз шаңғы жарысы мен сноуборд бәсекелерінде жүлдеге таласып көрді. Әуелде банкет слалом жарысында бақ сынаған 8 бірдей отандасымыздың жолына үмітпен қарадық. Сонымен бұл жарыс күнінде де өкінішке қарай қоржынымызға жүлде түспеді. Ерлер арасында Денис Күлеев үздік ондыққа енсе, бұрынды сноубордшыларымыздың квартеті соңғы орындарға жайғасты. Бұл менің мұндай жоғары деңгейдегі тұңғыш жарысым, сол себепті аздаған қобалжу болды. 2018 жылы тұңғыш рет сноубордқа тұрдым. Алматыда тұрып, жаттығамын сноубордпен қоса конькимен жүгіріп, жүзуді де жақсы көремін. Қорыта айтқанда, салауатты өмір салтын ұстанамын. Бел ортасынан ысқан бәсекенің кезекті күнінде шаңғышылар соңғы жүлделерді өзара сарапқа салды. Командалық спринтте қыздар арасында тек 4 құрама өнер көрсетті. Әдегенен Қытай және Украина құрамалары алға озды. Қолаға таласқан Қазақстан және Оңтүстік Корея құрамасының шаңғышылары соңғы айналымға дейін терезесінен өнер көрсеткен еді. Алайда бұл жолы да жүлдеден бір қадам жерде сүрінді. Тәжірибеміз аздау болса да жарыс жолында барымызды салдық, сәл ғана сәттілік жетіспеді. Жарыс жолында құлап қалдым. Бүгін шаңғыларымыздың дайындығы өте жоғары болды. Ерлер арасындағы командалық спринтте дәл осы жағдай қайталанды. 5 құрама сынға түскен бәсекеде тағы да Украина және аспан асты елінің шеберлері бізден қар үзді. Бұл жолы қолаға қол жеткізу үшін биыл жаз ойындарды қабылдайтын француздарды басып озу маңызды болды. Мәреге тағы да 4-ші болып жеттік. Спринт жарысынан кейін денсаулығым сыр беріп, бүгін бар өнерімді көрсете алмадым. Толық емделіп, масстарт бәсекесінде де жүлдеге таласқан жоқпын. Бар ойым спринт жарысында үздіктер қатарынан көріну еді. Ақсу қаласында 5 жасымда алғаш рет шаңғыға тұрдым. Хорошо даже. 12-ші наурызға дейін жалғасатын шахматшылар бәсекесінде әзірге жеңімпаз құраманың есімі анықталған жоқ. Біздің команда бұл ойындардың жеңімпаздары мен өзге додалардың чемпиондарын бәсеке барысында тізе бүктіргенін атап өтейік. Азат Қадырбек, Нұрсұлтан Қожахметов, арнайы спорт ревью бағдарламасы үшін Түркиядан. Алматы маңындағы Шымбұлақ тау шаңғы курортында фристайлдың могул және акробатика түрінен әлем кубогының кезеңі мәресіне жетті.
Аталмыш жарыстың елімізде 5-ші мәрте өткенін айта кеткен жөн. Байрақты бәсекеде әдеттегідей әлемнің ең мықты спортшылары сынға түсті. Ал Павел Калмаков фристайлдың могул турнен жартылай финалда финляндиялық Севери Виериеладан басым түссе, финалда ең жапырақ елінен келген Микаэль Кингсберимен бәсекеге түсті. Нәтижесінде жерлесіміз күміс жүлдемен марапатталды. Фристайлдың акробатика турнирінен өткен сайыс күні ауа райының қолайсыздығы қатысушыларға кері әсерін тигізді. Алдымен таңертең іріктеу болып, финалдық кезең өтетін уақытта Іле алатауының бөктеріне қалың тұман түсіп, жарыс бірнеше сағатқа кейінге шегерілді. Алайда тұман тұтылмағандықтан ұйымдастырушылар халықаралық регламентке сай іріктеуде үздік нәтиже көрсеткен спортшыларды марапаттады. Өкінішке қарай фристайлдың акробатика түрінен сынға түскен отандастарымыздың бірде-біреуі үлкен финалға жолдама ала алмады. Тіпті ауа райының қолайсыздығынан жарыс өтпей қалуы мүмкін еді. Сәтін салып іріктеуде үздік болған спортшыларды және жалпы маусым қорытындысы бойынша жоғары нәтиже тіркеген фристайлшыларды марапаттадық. Жастар мен жасөспірім боксшылар Арлан клубының жүлдесін сарапқа салды. Шаршы алаңның шаңын қағып, жүлде үшін таласуға еліміздің барлық өңірлерімен қатар көршілес Өзбекстан мен Қырғызстаннан да боксшылар келді. Үш күнге созылған айтулы турнирде бокс шампиондарының қарасы көп болды. Жаста болса талай дүбірлі додаларда ысылып, жұдырықтасу тәсілдерімен талайды тамсандырған боксшылар өнеріне жиналған көпшілік қошеметпен қол соқты. Тынымсыз тер төгіп, дамылсыз дайындықтың арқасында жеңіске жеткен боксшылардың бірі Нұртас Оспанұлы. 44 келі салмақтың финалында бекарыс болып, бекпен бокстасқан ол айқын басымдық танытты. Тәжірибе алмасатын үлкен жарыс деп білеміз. Осындай жарыстардан іріктеліп, балалар Қазақстан чемпионатына өте дайындықпен шығады. Алдағы уақытта үлкен жарыстарда мықты өнер көрсетіп, ең бастысы бұл жерде тәжірибе алмасып, жарыстың деңгейін жоғары көрсету. Спортшыларымыз осындай жарыстардан шыңдалып, мықты спортшылар суырылып алдыға шығып отырады. Аталмыш турнирде Өзбекстанның 5-1 боксшысы тұғыр биігінен көрініп, Қырғызстанның да 2 спортшысы чемпион атанды. Өзбекстандық Равшан Туражановтың бокстасу мәнеріне мамандар жоғары баға берді. 68 келіде сынға түскен ол финалда Әли Жұманнан айласын асырып жеңімпаз атанды. Қырғыз боксшысы Асадбек Исманжанов та шаршы алаңдағы шебер қимылының арқасында 58 келі салмақта топ жарды. Финалда ол Арнұр Үкітайдан басым болды. Сондай-ақ Айдын Мұратұлы, Алмас Исетов, Аманбек Бөлеген, Радмир Ахметжан, Мұрат Бақытжан сынды боксшылар да халықаралық турнирде топ жарды. Алматы облысынан Әзиз Тастаев, Азамат Кенжетаев, Спорт Ревью. Елордада Архан Тартыстан 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына іріктеудің финалдық сайыстары өтті. Жақындағанда құрылған федерация ауқымды шаралдында бақ өкілдеріне арнап баспасөз мәслихатын өткізді. Оған Жамбату және Архан Тартыс федерациясының президенті Еркебұлан Ильясов, вице-президент Нұрлан Жабаев пен ұлттық және ат спорт түрлері орталығының директоры Бағдаулет Сабитов қатысты. Жиында сөз алған федерация басшысы алдағы келе жатқан шараларға тоқталды. Қаңтар айынан бастап Архан Тарту федерациясына өзім келіп отырмын. Біздің басты мақсатымыз келе жатқан 2024 жылы 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойынына Қазақстан елінен спортсмендерімізді іріктеп алып, біздің ұлттық құраманы іріктеп шығарып, ертең дүниежүзілік ойында үлкен жетістіктер жеткізіп көрсету. Ал енді жүлде сарапқа салынған финалдық сайыстарға тоқталсақ, ерлер мен әйелдерден құралған 5 топ өзара айналмалы жүйе бойынша жүлдеге таласты. Аймақтық іріктеуден сүрінбей өткен командалар алтын жүлде жолында аянып қалмады. Ерлер арасындағы бәсекеде Шығыс Қазақстан облысынан келген спортшылар ешкімге дес бермеді. Олар мүмкін болған 12 ұпайдың барлығын еншілеп, жеңілістің кермек дәмін татпады. Ең мықты соперник Қостанай облысы болды. Айқын басымдықпен өттік 8-0. Аянбай еңбек етіп Қазақстанымыздың намысын қорғаймыз. Көк туын көкке желбіретеміз деген ойдамыз, сенімдеміз жігіттерге, иә? Ерлер арасындағы жүлделі 2-ші орын Қостанай облысына бұйырса, үздікшілікті Ұлытау облысы түйіндеді. Жігіттерден бөлек сайысқа түсуге келген бұрынды спортшылардың да бәсекесі тартысқа толы болды. Әсіресе жарыстың басты фавориті ретінде Астана қаласы мен Ақтөбе облысының командалары аталған. Жем жағасынан келген қыздар батыс аймақтық іріктеуде қарсылас шақ келтірмеген еді. Дайындық өте жақсы болды. Бағдаулет деген тренеріміз бар. Атырау қаласынан келгеннен кейін 10 күн дайындық жасадық. Күнде
өте жақсы деңгейде өтті дайындығымыз. Енді бұйырса, жақсы орын аламыз деген үміттеміз. Бірақ бұл жылы ақтөбелік қыздар қоланы қанағат қылды. Жарыстың алтын жүлдесі Абай облысының аруларына бұйырса, күміс жүлдеге елордалықтар ие болды. Енді үздік арқан тартушылар аздаған үзілістен кейін оқу-жаттығу жиындарында бас қосады. Сонымен қатар жаңадан жасақталған ұлттық құрама екі халықаралық жарыста ел намысын қорғамақ. Ал алға қойған ең басты мақсат күзде өтетін дүниежүзілік көшпенділер ойындарында топ жару. Фархат Қаналы, Ержан Исин, Спорт Ревью. Ушудан кезекті Қазақстан чемпионаты Алматыда өтті. Жастар мен жасөспірімдер арасындағы ел біріншілігіне биыл 15 облыс және Алматы, Астана, Шымкент қалаларынан 500-ге тарта спортшы келді. Қазіргі таңда ушу спорты Алматы, Шымкент, Маңғыстау мен Жамбыл облысында қарқынды дамуда. Биылғы біріншілікте де аталған өңірдің спортшылары табысты өнер көрсетті. Осы жылы күз айында, октябрь айының соңына таман болады, Бурни қаласында болады чемпионат, мира, әлем чемпионаты. Сол жерде біздің ұландарымыз намысты қазақ ұлтының, қазақ елінің намысын жоғарыдан көтереді деп есептейміз. Жаңадан шығып атқан жақсы спортшылар көрініп атыр көзге. Неге соларды іріктеп алып, дайындап, әлем чемпионатына апарамыз. Чемпионаттың алғашқы екі күні ұшудың гимнастикаға негізделген таулы турнир. Ал келесі екі күн санда бойынша жүлделер сарапқа салынды. Сандада аяқпен де қолмен де соққы жасауға, тіпті күрес әдістерінде қолдануға болады. Сондықтан қазақ спортшылары ұшудың осы түрімен қызыға айналысады. 70 келі салмақта өнер көрсеткен Алматы облысының спортшысы Әлижан Аблагатов қарсыластарының бәрін айқын жеңіп кезекті рет ел біріншілігінде тұғыр биігінен көрінді. Өткен жылы жастар арасында Азия чемпионы атанған Әлижан осымен 6-шы рет Қазақстан чемпионы атанды. Биылғы Қазақстан чемпионаты өз деңгейінде жақсы деңгейде өтті. Қарсыластарым өте жақсы дайындалған, жақсы дайындалып осы өнер көрсетті. Енді әр жылда енді қиында болатыр. Енді біз, мен 6 дүркін Қазақстан Республикасының чемпионы болдым. Сол Бурней қаласына, әлем чемпионатына лездеме алдым. 39 келі салмақта Ильдар Момынбеков чемпион атанды. Финалда ол Алматы облысының спортшы Шахмұрат Камалжановтан басым болды. Сондай-ақ Искандер Муса, Әлім Фаров, Рахим Саитов, Хафиз Османов сынды спортшылар да өз салмақтарында үздік шығып, ел чемпион атанды. Жеңімпаздар күзде Бурнейде өтетін әлем чемпионатында ел намысын қорғайды. Алматыдан Әзиз Тастаев, Нұрбол Жұмаділов, Спорт Ревью. Қазақстандық көркем гимнастшы Эльжана Танеева Испанияның Марбелия қаласында өткен гран-при кезеңінде алтын медаль иеленді. Отандасымыз доппен жаттығудың финалында көрсеткен өнері үшін төрешілерін 33.400 ұпай алып, тұғыр биігінен көрінді. Бұл сында өзбекстандық гимнастшы Тахмина Икромова күміс медаль алса, словениялық спортшы Екатерина Веденеева үздік үштік түйіндеді. Түркияда күрес түрлерінен дәстүрлі Яшар Догу және Вехби Эмри халықаралық турнир аяқталды. Бұл жарыста Қазақстан құрамасы 2 күміс пен 7 қола медаль еншіледі. Отандастарымыз арасынан Эльмира Сыздықова мен 62 келіде сынға түскен Ирина Кузнецова күміс пен көптелді. Ал Эмма Тисина, Гүлдана Бекеш, Елена Шалыгина мен Шамшия Бану Тастанбек қолаға қол созды. Осылайша Қазақстан әйелдер құрамасы 122 ұпаймен жалпы командалық есепте 3-ші орынға тұрақтады. Грек-рим күресінен Мейрамбек Айнағұлов пен Тамерлан Шадукаев қола медаль алса, еркін күрестен әлем чемпионы Ризабек Айтмұхан үздік үштікті түйіндеді. Қазақстандық спортшы Еркін Ғаббасов пара оғатудан әлем кубогының күміс жүлдегері атанды. Сонымен қатар отандасымыз осы нәтижесінің арқасында биыл жазда Парижде өтетін паралимпиада ойындарына жолдама жеңіп алды. Спортшымыз әрбір дисциплинасының финалында 246.18 ұпаймен 2-ші орынға тұрақтады. Бүгінде Қазақстан құрамасының қоржынында Париж паралимпиадасының 11 лицензиясы бар. Қазақстандық теннисші Дмитрий Попко Бразилияда өткен ITF турнирінің жұптық сынында жеңімпаз атанды. Бразилиялық Даниэль да Силвамен жұптасып өнер көрсеткен отандасымыз финалда жарыс иелерімен сынға түсіп 6-3-6-4 есебімен жеңіске жетті. Сонымен қатар Дмитрий Попко осы ITF M25 жарысының жекелей сыны финалында аргентиналық теннисшімен чемпиондық атақты сарапқа салып 4-6-7-6-3-6 есебімен жеңіліс тапты. Осылайша қазақстандық теннисшінің 23 матчқа созылған жеңіс сериясы аяқталды.
Юлия Путинцева Ақштың Индиан Уэллс қаласында өтіп жатқан WTA 1000 турнирінің 4-ші айналымына шықты. Ол беделді бәсекенің 3-ші айналымында әлемнің 20-шы ракеткасы америкалық Мэдисон Кизбен кездесіп, қарсыласын 2 сетте 6-4-6-1 есебімен жеңді. Турнирдің ширек финалына шығу үшін отандасымыз әлемнің 1-ші ракеткасы Ига Швейцарияны сынға түседі. Футболдан Қазақстан ұлттық құрамасы 2024 жылы Германияда өтетін Еуропа чемпионатына жолдама үшін ұлттар лигасының плей-офф кезеңі аясындағы Грекия құрамасына қарсы ойынға дайындықты бастады. Магомед Адиев бастаған бапкерлік құрам және командаға шақырту алған ойыншылар Біріккен Араб Әмірлігінде 19 наурызға дейін оқу-жаттығу жиындарын өткізеді. Түркия және Ресей чемпионатында ойнайтын футболшылар Абат Айымбетов, Бахтиер Зайнутдинов, Нұралы Әліп және Александр Зуев қатарға кейінірек қосылады. Погода соответствует. Бұл жерде ауа райы тамаша, жасыл алаңның да сапасы керемет, ешқандай кедергі жоқ, тек дайындықты жоғары деңгейде өткізуіміз керек. Грекияға қарсы ойынға дейін жоспарлы дайындық жұмыстарымыз бар. Жиын аясында 14 наурыз күні ел құрамасы Түркменстан командасымен жабық жолдастық ойын өткізеді. Бұл кездесу Адиевтің алдағы маңызды ойынға футболшылардың қаншалықты дайын екеніне баға беруге және негіз құрамды жасақтап, тактикалық дайындықты пысықтауға өз септігін тигізеді. Алда өте маңызды ойын. Біз үшін жауапты сәт. Осы мүмкіндікті пайдаланып, Еуропа чемпионатына шыққымыз келеді. Алаңда бар күшімізді саламыз. Жанкүйерлер де бізді ерекше қолдайды деген сенімдемін. Біз әрқашан олардың қолдауын сезінеміз. Қазақстан құрамасы Еуроға жолдама алу үшін екі ойында жеңіске жету керек. Бірінші қарсылас Грекия болса, оны жеңген жағдайда Грузия Люксембург кездесуінің жеңімпазымен шешуші ойын өткізеді. Грекия құрамасына қарсы матчты Қазспорт арнасынан наурыздың 21-нен 22-сіне қараған түні сағат 00:45-те тамашалай аласыздар. Астанада бочадан республикалық ашық турнир өтті. Оған еліміздің 10 өңірінен 70-ден астам пара спортшы қатысты. 3 күнге жалғасқан жарысты жасөспірім және ересек бочашылар жүлдеге таласты. Бұл турнир жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіліп, ол Қазақстандағы бочаның дамуына зор үлесін қосқан бапкер Сұлтанбек Орынбасаровты еске алуға арналады. Қазақстан боча федерациясының бас хатшысы биылғы турнирдің өзге жарыстардан ерекшелігін атады. Бізде Қазақстанда қазір бочадан біз командалық және жұптықта жарыс ұйымдастырып жатырмыз бочадан. Оның алдында тек қана жеке жарысқа сайысқа қатысқан болатын боча спортшылары. Ал енді бүгін кеше алғаш рет командалық және сол жұп сайыс болды. Елімізде боча спорты қарқынды дамып келеді. Жыл санап бочамен айналысатын спортшылардың саны артуда. Оған қоса спортшыларымыз халықаралық турнирлерде де бақ сынап жүр. Атырау облысындағы боча спортының даму жағдайын өңірдегі Жанеркемай қоғамдық қорының жетекшісі Алия Кубаева айтып берді. Қазіргі таңда бізде уже 2 жылдан бері 2 жылдан асты 22 баладай қатысады бізде орталықта бочаға. Биылдан бастап өз тарапымызда федерациямызда ашылып жатыр. Әрине қиындықтар болды. Бізде қазір Атырау қаласында 7-сіне 2 рет болады. Жақында 26-сы күні Алматы қаласына барып келдік. Алматы қаласында паралимпиадық реабилитациядан өттік. 4 баламыз Черкаға енген балдар 4 бала. Жарыс қорытындысы бойынша Жетісу облысы 1-ші орын, Павлодар облысы 2-ші орын алса, Астана қаласы 3-ші орынға табан тіреді. Әсем Таңатар, Мерей Нұрланқызы, Абзал Шадедов, Спорт Ревью. Алматы маңындағы Шымбұлақ курортында журналистер арасында тау шаңғысынан халықаралық турнир мәресіне жетті. Әлемнің 26 елінен келген бақ саласының 150 өкілі бірнеше санатта жүлелі орындарды сарапқа салды. Негізі бұл жарыстың бастауы 1955 жылдан алады. Кезінде француз журналисі Жюль де Лакрок әлемдегі журналистердің басын қосу мақсатында қысқы спорт түрлерінен турнир өткізген. Осылайша дәстүрге айналған байрақты бәсеке осымен 69-шы мәрте жалауын желбіретті. Ал қазақстандық журналистер СКИШ халықаралық шаңғышы журналистер ұйымына 2012 жылдан бері мүше және осылай деңгейдегі жарыс елімізде алғаш рет ұйымдастырылды. Қазақстандық масс-медиа саласы өкілдерінің арасында жүлделі орынға джуниор санатында Егор Илин 2-ші орынға тұрақтады. Басқа да әріптестеріміз жалпы жақсы нәтиже көрсетті. 2-ші рет қатысып отырмын. 20-ші жылы Сочиде өткен. Сөйтіп-сөйтіп ол енді бір жағынан көрісу, 2-ші жағынан тәжірибе. Сөйтіп-сөйтіп дайындалып, қатысып, үйренеміз.
Қазақстанға алғаш келген шетелдік журналистер ең алдымен еліміздің керемет табиғатын атап өтіп, жарыстың ұйымдастыру деңгейіне жоғары бағасын берді. 2012 жылы Стамбул мен Эрзурум қаласында дәл осындай жарыс өткізгенбіз. Ол кезде 200-ге жуық қатысушы бақ сынады. Бірақ Шымбұлақ тау-шаңғы курорты өте мықты екен. Қалаға жақын жерде орналасыпты. Біздің қазақ бауырларымыз жылы қарсы алды. Сіздерге алғысымды айтамын. Қазақстанға екінші келуім. Осыған дейін 2015 жылы Астанада болғанмын. Алматының табиғаты керемет екен. Трасса өте жоғары деңгейде әзірленген. Тіпті әуесқойлар үшін де ауыр болды. Бізге барлығы ұнады. Журналистер арасында бейресми әлем чемпионаты атанып өткен аталмыш турнирде қатысушылардың барлығы естелік сыйлықтармен марапатталды. Енді аталмыш турнирді келесі жылы Италия елі қабылдайды. Руслан Бақытжан, Жеңіс Торғауыт, Спорт Ревью. Астанада шайбалы хоккейден жасөспірім қыздар арасында турнир өтті. Жарысқа 8-13 жас аралығындағы қыздар қатысты. 4-ші жыл қатарынан өткізілген жарыста 50-ден астам хоккейші қыз бақ сынады. Айта кетейік, әйелдер хоккей академиясы Елорда әкімдігінің қолдауымен 2021 жылдың шілде айында ашылған. Бұл әлеуметтік жоба. Мұнда 8-13 жас аралығындағы қыздар қатыса алады. Қайырымдылық турнир біздің 8-ші наурыз мейрамына ойнап жатыр қыздарымыз және Диас Марат деген хоккейист бала болған ДЦП болып жатыр. Енді бәріміз білеміз Астанадағы хоккейшілер, мамандар бәрі білет и солай біз көмектескіміз келеді. С 1 по 11 марта в столице прошел республиканский турнир «Жастар» по футболу среди юношей не старше 2008 года рождения. В соревнованиях приняли участие 22 команды. Они были поделены на 4 группы. Каждый из футбольных центров провел по 5 встреч с друг другом. Игры проходили на поле Казахстанской федерации футбола. Турнир мне понравился. Очень много команд, с которыми мы не сталкивались, потому что в этом турнире есть команды со второй лиги, с первой лиги. Одной из заключительных игр турнира «Жастар» была встреча между Астаной и Кайратом. Обе команды не собирались уступать и играли на встречных курсах. В первом тайме коллективы обменялись забитыми мячами. Во второй половине встречи хозяевам поля удалось вырваться вперед. Автором дубля ворот алматинской команды стал Мансур Есен. Однако гости довольно быстро ответили. 11-й номер Кайрата вышел 1-1 с голкипером и был точен 2-2. У столичного клуба была возможность вырвать преимущество. Но защитники желто-черных отлично справились со своей задачей. Тем самым соперники завершили матч с ничейным результатом. Мы сыграли 2-2. Я считаю, мы очень хорошо сыграли, показали характер, достойную игру. Где-то не хватило игроков. Наш игрок получил красную карточку. Мы играли в мячесе, и я считаю, это скандал на нашем счете. Астана не потерпела ни одного поражения на турнире «Жастар», в то время как Кайрат уступил только Ордабасы. Теперь регулярный чемпионат для юношей 2008 года рождения начнется 20 апреля. Тамирис Аскарова, Должан Суйгенов, Спорт Ревью. Наш уверенный партнер – компания Winline – запустила бесплатную игру X5. Скачай приложение Winline, выбери исходы 5 матчей и 5 миллионов тенге могут стать твоими бесплатно. Winline заплатит, без вариантов. Варвара Ярошенко впервые участвует в открытом турнире по конкуру. 16-летняя девушка приехала из Караганды. Конным спортом занимается всего год. Очень полюбила лошадей. Поэтому пока ее цель не побеждать, а почаще соревноваться. Турнир поможет Варваре улучшить спортивный навык, а значит учиться работать в паре. Его зовут Азарт. Он не так давно с нами и... Я на нем прыгаю 4-й раз. А что нужно сделать, чтобы он прыгнул хорошо? Чтобы он прыгал, нужно, во-первых, его держать, чтобы он не растягивался, чтобы он был в сборе, чтобы он хорошо прыгал, да. В этом открытом первенстве по конкуру участвуют только девушки. Они выступают в 6 категориях. Открытый класс, молодежь, любители и молодые лошади в возрасте от 4 до 6 лет.
Участницы этих соревнований получат вот такие кубки и медали, и, конечно же, денежные призы. Оценивают выступления девушек 5 судей национальной категории. Главное, на что они обращают внимание, это частота прохождения маршрута, чтобы препятствия не сбивали. И, конечно же, резвость коней. Вообще, нюансов в конкуре очень много. Правила – это целый том Международной федерации конного спорта, где целых 200 пунктов. Турнир проводится второй год подряд. Отличие этого года – больше участниц, которые впервые прыгают на коне. Всего 50 пар. Процент, который в первый раз выступает, это, конечно же, дети, любители. Наверное, процентов 50. Очень становится каждым годом все более популяризирован конный спорт. И много очень всадников. Наша главная задача – популяризировать этот конный спорт, чтобы каждый мог ребенок себе это позволить. Ведь дети – это будущее конного спорта. Призовой фонд этого первенства – 6 миллионов тенге. Средства выделил акимат столицы. Новый руководитель управления спорта Астаны Василий Левит приехал на этот турнир, чтобы поздравить и поддержать участниц. В этом году это первые весенние соревнования. Следующие турниры по конкуру пройдут в апреле, мае, июне и декабре. Динара Кулжанова, Ерлан Бесенов, «Спорт Ревью». Дрифт, обход препятствий и максимальная скорость на дистанции. Это соревнования по джимхане. В республиканском старте приняли участие 12 пилотов из трех городов Казахстана. Джимхана – такой вид спорта, определенная трасса, конусы, задания. И кто быстрее по времени проедет всю трассу и доедет до финиша, припаркуется, как бы тот и выигрывает. Пытаешься, борешься с собой, борешься с машиной, потому что как-никак асфальт уже не лед, как мы ездим зимою. Не знаю, море эмоций, как бы, адреналина. Соревнования по джимхане в Астане прошли впервые. Следующие республиканские заезды планируют провести в начале лета в столице. Алишер Нурмагомед, Бахтияр Рзаев, «Спорт Ревью».